Қарағанды облысында белгісіз біреулер төбеттерді атып, терісіне дейін жұлып қорлаған. Айуандықпен өлтірілген үй жануарларының жалпы санына арнай мамандар да жете алмай отыр. Адамның қолынан өлген иттер міне, олардың кейбірін атып өлтірсе, өзгесінің құлағын кесіп, терісіне дейін жұлып азаптаған. Әзірге осындай қорлыққа тап болған төбеттердің нақты саны белгісіз. Қарағандыда жануарларды қорғайтын арнайы ұйым жоқ. Ал тәртіп сақшылары осы мәселемен оларға тек арыз түссе ғана айналысады екен. Сондықтан өлекселерді көмуді қарағандылық еріктілер өз мойындарын алды. Қазір олар жақында ғана белгісіз біреулер атып өлтірген екі иттің бірінің күшіктерін іздестіруде. На сегодняшний день вот точно знаем, что все Күшіктерді анасы бетонның астына тығып кеткен осылайша балаларын құтқарып қалды ма деп ойлаймыз. Қазіргі кезде олар тірі, біз тамаға барып оларды сол жерден алып шығудың амалын жасап жатырмыз.